Сәлем, достар, сіздермен бірге кино айтушы. Мен бүгін сіздерге 2016 жылы шыққан ужасы жанрындағы «Лихорадка» фильмінің қысқаша сюжетін баяндап беретін боламын. Бейне басталмас бұрын каналға жазылып лайк басып кетіңізші, бұл сіздер үшін бірнеше секундтық іс. Ал біз үшін үлкен қолдау, ендеше кеттік. Бес адамнан құралған достар жиппен серуендеп жүр, олар қаладан алыс орналасқан орманды жерге қарай жол тартып бара жатыр, бірнеше күндерін сонда өткізу үшін, дүкенге тоқтайды өздерінің қажеттіліктерін алу үшін. Ол маскадағы бір баланы байқап қалып оған сәлемдесуге барады. Күтпеген жерден бала Полдың қолын түстеп алады, сыртқа жүгіріп шыққан әкесі Полға қолын жергілікті колонкамен жууға кеңес береді, қызығы басқа көмек бере алмайтынын айтады, жігіт жарасын жууға аттанса бертпей оларды алып әлек. Осы сәтте дүкеннің иесі пайда болып оларға бірнеше апталдың туристер жұқтырып алған. Белгісіз инфекция жайлы баяндап сақ болыңдар деп ескертеді. Олар болса бұған қатты мән бере қоймады, Берттің ісіне керсе сәтсіз ұрлауынан кейін олар көліктеріне отырып жолдарын жалғастырады. Көп өтпей өзен бойындағы лашық үйлеріне келген олар мұнда интернет ұстамайтынын анықтайды. Жас шып Марсимен жүріп жоғарыға аттанады, достарынан оңашалану үшін. Айналаны тамашалап тұрған Пол автомат ұстап алған Бертті көреді. Жігіт автомат арқылы өзінің қиын жағдайда тірі қалу қабілетін шыңдағысы келеді екен. Әрине ол сәл қалмағанда досын өлтіре жаздады. Мынауың адам болмайды деген Пол досына ашуланып кетіп қалады. Берттің өзі болса от жағып орманға қарай аттанады, жеуге жарамды бір нәрсе табатын шығармын деген үмітпен. Өзенді суретке түсіріп жатқан Кэрон нәтижесін әлеуметтік желіге салуға тырысуда. Пол оған телефонды қойып жергілікті табиғаттың сұлулығына тамсануды ұсынады. Жігіттің сөзіне құлақ асқан Кэрон Полмен бірге суға түседі. Берт орманнан өзінің алғашқы жемтігін табуға тырысуда. Күтпеген жерден бір еркек пайда болып, жігіт оның аяғына қарай атып жібереді. Еркектің бір нәрсемен ауыратынын байқап, оны өзіне жақындатпауға тырысуда. Көмек шақырамын деп жүгіріп кетеді, бірақ үйге жеткенде бұл туралы ешкімге жақ ашпайды. Кешке таман достар от жағып өздерінің өмірлік оқиғаларымен бөлісе бастайды. Кенеттен оларға итімен өзін Грим деп таныстырған бір еркек келеді. Алғашында олар таныстықтан бас тартқан, алайда Грим өзінде көп мөлшерде шөп бар екенін көрсеткенде олар оны қуана-қуана өздеріне шақырады. Бірнеше уақыттан кейін аспанда бұлт пайда болғанда Грим кетіп қалады, ал достар үйге қарай кіреді. Кенеттен есіктің қағысы естіледі. Жеф есікті ашса, бұл дәл сол ормандағы еркек. Еркек олардан көмек сұрауда. Есікті жауып қалған Берт оған көмектеспеңдер, ол бір нәрсемен ауыратын секілді деп кеңес береді. Бірақ әлгі еркек олардың көлігіне отырып алып ішінде қан қысуда. Берттері көліктің дөңгелегіне оқ атады, оны қорқыту үшін. Пол бейтамен көліктің әйнегін сындырғасын ғана әлгі еркек сыртқа шығады. Қатты қорқып кеткен Марси еркекке қарай керосин шашуда. Ал еркек болса ауырсынудан айқайлауда, өйткені оның денесінің кейбір жерлерінде тері жоқ емес пе. Үйге кірген жеп отты ағашты алып шығады, алайда оны байқаусызда қолынан түсіріп алып, еркек олардың көз алдында өртеніп айқаймен жүгіреді. Болған жағдайдан қатты күйзеліс алған олар өздерін бұл қорғану деп ақтап алуға тырысуда. Кэрон полицейге хабарласайық дейді. Олар алдымен көлігімізді жөндеп алайық, қалғанын сосын көре жатармыз деген тоқтамға келеді. Таңертең олар ары қарайғы өздерінің жоспарларын талқылауда. Олардың арасында дау пайда болып бір бірін айыптай бастайды, кім көбірек кінәлі деп. Марси болса жалғыз өзі көмек шақыруға кетіп қалады. Пол қорқып жүрген Кэронды жұбатуға тырысып, оған су беріп бәрі жақсы болады, жақын арада біз үйге ораламыз деп уәде береді. Көмек іздеп жүрген Берт пен Жеп қоймаға тап болады. Ол жерден бір әйелді көреді, мынау мен бүгіндікке кесіп жатқан үшінші ауру шошқа деп арызданып жатқан. Оларға көмектесуге келіскен әйел жігіттерді үйлеріне шақырады, қолдарына стакан су беріп не болып қалды деп сұрайды. Жігіттер үйлеріне отырғандарында бір ауру еркек оларға шабуылдағасын оны қуып жібергенін, бірақ әлгі еркек көліктеріне қатты зақым келтіргенін айтады. Әйел болса өзінің бөлесі Генриді көрсетіп, оның бірнеше күн алдын жоғалып кеткенін айтады. Бұл бөлесі дәл өздері кеше өлтірген еркек екенін түсінген жігіттер көмек қажет емес деп ол жерден тезірек кетіп қалуға тырысады. Жолда Марсиді кездестіреді, ал бұл уақытта Пол шерифтің көмекшісі Уинстонмен танысады. Уинстон көлікке арасында не болғанын білгісі келуде. Оларға қандай да бір ауру еркектің шабуылдағанын, бірақ оны қуып жібере алғанын баяндап береді. Уинстон, біз міндетті түрде бәрін шешетін боламыз деп оларға эвакуаторды жіберуге уәде береді. Үйге қайта оралған Жеп пен Берт көлікті жуып жатқандарында Гримнің ауру жұқтырып алғаны етіп пайда болады. Дереу қаруға жармасқан Марси оны қуып жібереді. Өзімді нашар сезініп жатырмын деген Кэрон болса өз бөлмесіне қарай кетеді.
артынан бәрі дұрыс па деп келген полға менің қасымда жата тұршы деп өтініш жасайды. Екеуі жақындасып жатқанында Кэрен ауырсынудан айғайлай жөнеледі. Сөйтсе қызда инфекцияның алғашқы белгілері біліне бастапты. Дауысқа жүгіріп келген қалғандары Кэренің аяғындағы жараны көреді. Достарын сыртқа шығарып, инфекциясы бізге де тарап кетпесін деген Берт есікті жауып алады. Кэрен, біз көп ұзатпай міндетті түрде көмек шақыратын боламыз деп қызды өз сөзіне сендіріп әлек. Кейінірек бізде жұқтырып алмадық па деп өздерін тексере бастайды. Кэренді карантинге отырғызу керек деген байламға келіп, оны сарайға апарып, есік алдында біреу болады, сенің қауіпсіздігіңді сақтау үшін деп қызға уәде береді. Одан артық күтуге болмайтын түсінген пол көмек іздеуге аттанады. Минивенге жолып қалып, терезесі арқылы ішінен үледі. Ішінен атып шыққан еркек пен әйел, сен неге біздің махаббатпен айналысып жатқанымызды бақылап отырсың деп оны айыптауда. Пол, мен көмек үшін келдім деп бәрін түсіндіріп көруге тырысуда, бірақ отбасылық жұбы оны тыңдаудан бас тартып қарумен қуып жібереді. Үйіне қайта оралудан басқа шарасы жоқ. Олар құтқару жоспарын талқыласып жатқандарында Кэрен сарай ішін суретке түсіре бастайды. Тамақ дайындаған Марси оларды асқа шақырады, бірақ асқа деген тәбеттері жоқ жігіттер бір-бірімен ұрсуда. Кез келгенімізде ауру болуы мүмкін деген жеп Марсимен бір керуетте жатудан бас тартады. Келесі күні таңертең Марси мен Пол Кэренді тексеруге аттанады. Есікті ашып қалғанда байғұс қыздың терісі шіріп бара жатқанын көреді. Бұл уақытта Берт көліктің қозғалтқышын жөндеп, олар жолға шықпақ. Бірақ жеп Кэренмен бірге көлікке отырудан бас тартады. Қырсыққанда Берт те инфекция жұқтырып алған екен. Ұрысуға уақыт жоқ екенін түсінген Берт жалғыз өзі көмек шақыруға кетіп қалады. Шеп болса үйге оралып, жуынып, қолына пивосын алып орманға қарай жалғыз кетеді, инфекциядан ары болу үшін. Дүкеннің қасына тоқтаған Берт олардан көмек сұрауға тырысуда. Әлгі кішкенде бала тағы да шауып оның қолын тістеп алады. Әкесі енді баласының да инфекция жұқтырып алғанын түсініп, қаруын алып шығады. Жігіттің газды басып бұл жерден тайып тұрудан басқа амалы жоқ. Жергілікті тұрғындар жүк көлігіне отырып алып Берттің артына түседі. Олар инфекция жұқтырып алғандардың барлығын тауып, оларды атып тастамақ, ауруды тоқтату үшін. Марсимен жақындасып үлгерген Пол қыздың да инфекция жұқтырып алғанын көріп жептің артынан жүгіреді. Марси ванна қабылдағысы келген, бірақ бұл ойы ақымақтық. Өйткені оның терісі бөлшектеніп түсіп қалуда. Досын іздеп жүрген Полға күтпеген жерден бір еркек шабуылдайды. Сөйтсе бұл әлгі өздері өртеп тастаған еркек екен. Еркек Полды су түбіне тартуға тырысуда. Пол әрең дегенде өзін батырып шағаға аман шығады. Осы кезде ғана жігіт вирустың өзінде екенін түсінеді. Ал сыртқа шыққан Марсиге ит шабуылдап оны бөлшектерге тістеп тастайды. Пол үйге оралып Кэренің айқайын естиді. Әлгі ит Кэренді де жұлмалап жатыр екен. Итті де өлтіріп тастап, құрбысының мені азаптан құтқарып өлтіре салшы деген өтінішіне құлақ асады. Бар батылын жинап атайын деп жатқанда оқ шықпай қалады. Қолына лопатаны алып Кэренің бетінен ұра бастайды. Бірақ ол өлер емес. Мені бұлай қалдырушы болма дегесін керосинді алып қызды жағып жібереді. Кетіп бара жатқанда Бертті кездестіріп қалады, бірақ жергілікті еркектер пайда болып досын өлтіріп тастайды. Қолын алған қаруы бұл жолы атылып, Пол еркектерді кезекпен кезек өлтіріп тастайды. Олардың жүк көлігіне отырып кетіп бара жатқанда өзінің инфекция жұқтырып алған қолына қараймын деп ағашқа соқтығысып көлікті шарып жібереді. Бірнеше уақыттан кейін Уинстонды кездестіріп, неге бізге көмекке адам жібермедіңдер деп сұрайды. Дәл осы сәтте шериф Уинстонмен байланысқа шығады. Бастығы олардың ауру жұқтырып алған естігесін оны атып тастауды бұйырады, бірақ Уинстонның жігітке жаны ашып тұрған секілді, оған үйіңе орал деп онда баратын қысқа жолды көрсетеді. Сол жолмен жүріп бара жатқанда адасып кетіп, Уинстонның оны алдап кеткенін түсінеді. Ал таңертең үйге оралған жеп мұндағы көріністен шоктық жағдайда, бірақ сонда да өзінің тірі қала алғанына қуанышты. Бірақ қуанышы ұзаққа созылмай, ол да өзінің ауру жұқтырып алғанын байқайды. Бірнеше секундтан кейін Уинстон оны арғы дүниеге аттандырады. Пол болса бәрібір де орманға шыға алмай мерт болды. Орын алған жерге полицейлер келіп тергеуге кіріседі. Бұл уақытта Кэренің құрбысы оның интернеттегі суреттерін қарап отыр. Ол Кэрен өлмей жатып интернетке жүктеп үлгерген инфекция жұқтырған адамның суретін көріп, қорқыныштан өз көзіне өзі сенбейді. Осы жерден фильм де аяқталады. Егер осындай видеоларды жиі көріңіз келсе, каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңырау шалып қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.